Адамзат өркениетінің дамуы тек тұрмысты дамытумен және жетілдірумен ғана байланысты емес. Ол ең әуелі жеке мәдениетті де дамытумен байланысты. Скиф сақ дәуіріндегі адамдардың өздерін қалай ұстағандарын, қандай сезімде болғандарын, қалай өмір сүргендерін түсінгіміз келеді. Жартасқа сурет салу өнері символдардың құпиясын ашып, арғы аталарымызды түсінуге жақындата түсетіні айқын. Көне замандағы бабаларымыз бізге нені жеткізгісі келді? Олар үшін жартасқа сурет салу қандай мағынада болды? Сол суреттер не үшін салынды? Бүгін біз көне замандағы халықтың бізге қалдырған жолдауын түсініп көруге тырысамыз. Көне заманнан қалған жартас суреттерін түсінуге жақындау үшін біз сарапшыға жүгінейік. Мына жартасқа салынған суреттер ғылыми тілде петроглифтер деп аталады. Мына суреттер қай жерден табылды? Бұл суреттердің басым көпшілігі осы Алматы облысынан табылған. Ұйғыр ауданы және Ақсу аудандарынан табылған тас суреттер. Яғни бұл тас суреттерді петроглифтер деп атайды. Петро, яғни латын тіліндегі тас деген мағынаны білдіреді. Гректің гриф жазу деген мағынаны білдіріп отыр. Ал қазақ тіліндегі ол тас бетіндегі суреттер деген мағынаны білдіріп отыр. Петроглифтер негізінен мифологиялық тұрғыдан байланыстырған. Яғни бұқа үстіндегі суреттер және күн басты құдайдың бейнелері салынған. Және өзіміздің ерте темір дәуіріне байланыстыратын болсақ, біздің сақтар көбінде мүйізді жануарларды осы тастың бетіне қалдырып отырған. Петроглифтердің қызметтерінің бірі мәлімет беру. Бір жағынан оларды салған адам баласының рухани жан дүниесінің көрсететін ашық аспан астындағы галереясы болса, ал екінші жағынан өткен дәуірімен тарихы үшін теңдесі жоқ дерек көздерінің бірі болып табылады. Себебі петроглифтерден біз ата-бабаларымыздың күнделікті тұрмыс тіршілігіне, шаруашылығымен, кәсібіне, діни наным сенімдерімен, әдет ғұрыптарына және де дүние танымдарына, қоршаған ортасы мен қарым-қатынасына байланысты көптеген мағлұматтарды ала аламыз. Бұл жартастық суреттер туралы біз біраз нәрсені білдік. Бірақ көне жартас суреттерін түсінуге жақындау үшін біз тағы бір сарапшыға жүгінейік. Осыдан 2000 жыл бұрын салынған жартас бетіндегі суреттер біздің қызығушылығымызды тудырып отыр. Осы мәселенің басын ашып беруге көмектесіңізші. Иә, бұл шынында да аса күрделі, терең мәселе. Бір ғана бағдарлама шеңберінде оның қыр-сырына қанға қою оңай болмас. Дегенмен, мен ең әуелі бұл суреттердің пайда болу тарихын сіздерге түсіндіріп көруге тырысайын. Бұл жерде суреттің қатысы қандай? Әңгіме жартасқа салынған символдар туралы емес пе деп таңғалуларыңызда ықтимал. Дегенмен, жартасқа салынған петроглифтар бейнелеу өнеріне жатады. Себебі, бейнелеу өнері адамзат қатты заттардың бетіне бір нәрсе сызып үйренген сәттен пайда болған. Адамдар өз дамуының бастапқы кезінде үңгірлер мен жартастарда өмір сүргендіктен, қолда бар аспаптардың көмегімен салынған алғашқы сурет туындылары да сол жерлерде пайда болған. Мұндай суреттер жартас суреттері немесе петроглифтер деп аталады. Петроглифтер бұл адамның рухани әулетінің көне темір ғасырынан бастап, көптеген мың жылдар бойы дамуы саласындағы ғажайып құбылыс. Көне жартас суреттері қолда бар құралдармен салынған. Мысалы, ұшталған таяқтың, тері кесіндісінің және саусақтың көмегімен. Бояу ретінде минерал бояғыштар пайдаланған. Олар түрлі түсті жоса, охра,
қара күйе және ағаш көмірі. Осылайша, көрнекі сурет ескерткіштері болған оқиғаларды айналадағы шынайы болмысты, жинақталған тәжірибе мен білімді, образдардағы, метафоралардағы, символдардағы дүние танымдық бағдарларды белгілеп, айрықша жолмен шоғырландырылған ақпаратты келешек ұрпаққа қалдырған. Сол арқылы таңбалық коммуникациялық жүйенің өзіндік қызметін атқарған. Енді скиф сақ халықтары үшін жартас суреттерінің нені білдіргенін және олар не үшін салынғанын білу қажет. Біз техникалық сарапшыға жүгінеміз. Жалпы, Қазақстан территориясында табылған петроглифтер әр алуан және олар әр түрлі тарихи дәуірлерге жатады. Мына жартас суреттері шынында да скиф сақ дәуіріне тиесілі. Тастың қаралау жағында біз ойып салынған зооморфтық суреттерді көріп отырмыз. Бұл тау ешкілердің суреттері. Мына тасқа салынған суреттер тау текелердің суреттері екені анық. Бірақ бұл суреттер бізге не береді? Бұл көп нәрсені түсінуге мүмкіндік береді. Мысалы, осыдан 2000 жыл бұрын Қазақстан территориясын осы жануарлары мекендеген. Осы жартасы суреттерінде композициялық бастамада сезіледі. Бірақ ол айқын байқала қоймайды. Осы тау ешкілер суретіндегі қызықты бір ерекшелік тереңдік пен кеңістікті көрсету болып табылады. Себебі жануарлар әр түрлі көлемде бейнеленген. Бір жануар үлкен, басқа екеуі кішкентай. Суретші шамасы түп нұсқалықпен айтарлықтай ұқсастықты тікелей мағынада көрсетуге тырысқан. Сіздің петроглифтер не үшін жасалған деген сұрағыңызға жауап ретінде айтқым келетіні, жартасқа сурет салу өнерін діннен ажырату қиын. Скиф сақ бейнелеу өнерінен сақталып қалған ескерткіштердің басым бөлігі діни мағынаға ие. Адамдар суреттердің көмегімен құбылыстардың мағынасын ашуға, динамикалық әрекеттерді салуға тырысқан. Сондықтан да жартас беттерінде баяндау стиліне жақын тұтас композициялар пайда бола бастаған. Бұл қазір көбінесе өз ойын білдіру және жинақтаған тәжірибені жеткізу қажеттілігімен түсіндіріледі. Қалай болғанда да, бұл жартас суреттері археологияның, тарихтың және өнердің біртума жаңалығы болып табылады. Олар адамзаттың өткен өмірінің құпиясын аздап болса да ашуға мүмкіндік берді. Жартасқа сурет салу өнерінің эволюциясын талдау барысында біз оның 3 кезеңге бөлінетінін анықтадық. Суреттер қаншалықты көне болған сайын, соншалықты қарапайым. Уақыт өте келе, қандай да бір көріністі, жекелеген персонаждарды сала жүріп, адам өнерін шыңдап, жетілдіре түскен. Суреттер әр түрлі стильдерде салынып, барған сайын шынайлана түскен. Жартас суреттері ескерткіштерінің таңғаларлық байлығы мен әр алуандығы адам мәдениетінің түп тамырын, қауым құрылымын танып білуімізге мүмкіндік береді. Бейнелеу өнері монументалды, сәндік безендіру, театрлық, декорациялық, миниатюрлық және станокты болып бөлінеді екен. Монументалды бейнелеу өнері бұл үлкен көлемді сурет туындылардың айрықша түрі. Ол архитектуралық ғимараттардың қабырғалары мен төбелерін безендіреді. Сонымен бірге ол қоғамның дамуына оң ықпал еткен ірі әлеуметтік құбылыстың мәнін ашады. Оларды мәшһүрлеп мәңгілікке қалдырады. Біздің жартас суреттеріміз бейнелеу өнерінің осы түріне жатады. Сәндік безендіру өнері ғимараттарды, интерьерлерді түрлі түсті пано ретінде безендіруге қолданылады.
Монументалды бейнелеу өнерінің және скульптураның туындыларын безендіретін ою өрнектер, әшекей шеңберлер мен тізбектер, сондай-ақ басқа да безендіру түрлерін, интерьердің барлық элементтерін тұтастырып, әдемілігін айқындай түседі. Архитектура мен үйлесімділігін көрсетеді. Театрлық декорациялық бейнелеу өнері бойынша жасалған декорациялар, костюмдер, грим, бутафория, сахна қойылымның мән мағынасын тереңінен ашуға көмектеседі. Миниатюралық бейнелеу өнері орта ғасырларда кітап басып шығаруды ойлап тапқанға дейін жақсы дамыған. Қолмен жазылған кітаптар жіңішке бастама суреттермен, аяқтама суреттермен егжей-тегжейлі ойластырып, тыңғылықты орындалған миниатюралармен безендіріп отырған. Станоктық бейнелеу өнері станокта, мольбертте жасалады. Материалдық негіз ретінде ағаш, картон, қағаз, бірақ көбінесе сурет жақтауына тартылатын кенеп қолданылады. Станоктық сурет жеке туынды бола отырып, барлық нәрсені де бейнелей алады. Нақты бар нәрсені және суретшінің ойлап шығарған нәрселерін, жансыз заттарды және адамдарды, жаңаша өмірді және тарихты, жалпы өмірдің барлық құбылыстарын бейнелейді. Орындалу техникасы және құралдары жағынан бейнелеу өнері майлы, темперлік, фрескалық, балауыздық, мозаикалық, витраждық, акварельдік, гуаштық, пастельдік болып бөлінеді. Бұл атаулар дәнекер заттардан немесе материалдық техникалық құралдарды пайдалану әдісінен пайда болған. Біз нені біле алдық? Жартас петроглифтері жартасқа сурет салу өнеріне жатады екен. Скиф сақ суретшілері сурет салудың дәл техникасын меңгерген. Осы кезде олар суреттерді егжей-тегжейлі салып, ақпараттың теңдігі мен кеңістігін жеткізуге тырысқан. Символдар мен суреттер арқылы біздің бабаларымыз білім мен дағдыны сақтап жеткізген. Сондай-ақ сол суреттер арқылы бір-бірімен қарым-қатынас жасасқан. Сурет салуды үйренгеннен кейін адам тіпті уақытты да бағындырған. Көне замандағы суретші өзін қоршаған ортаның бейнесін ғасырларға қалдырып, келешек ұрпаққа өз жолдауын жеткізе алған. Орта Азияда тастар жеткілікті болған. Адамдар мұнда жартастың арасында өмір сүріп, тасты жерлерді игерген болатын. Тасты құрылысқа да пайдаланған. Келесі бағдарламамызда біз тас диірмендер мен келілер туралы әңгіме шертетін боламыз.